Алғыс айтудың да өзіндік мәні мен мазмұны бар. Рахмет деген бір ауыз сөздің өзі жүректен жүрекке жетеді. Мұны облыстық кәмелетке толмағандарды бейімдеу орталығында тәрбиеленіп жатқан балалар жақсы түсінеді. Алғыс айту күніне орай ұйымдастырылған ізгілікті шарадан тілші бейнематериалы. Бүгін алғыс айту күні айрықша сән-салтанатымен аталып өтті. Бірінші көзімізге айрықша түскені балалардың өз қолымен жасаған мына қолөнер бұйымдары. Бәрі көздің жауын алады. Сондай-ақ қуанышты мерекеге орай орталық ұжымы мен талантты тәрбиеленушілер концерттік бағдарлама ұйымдастырды. Алена Виноградованың мұнда тәрбиеленіп жатқанына бір айдан аса уақыт болыпты. Ол қазақы тәліммен сусындауда. Я хочу сказать спасибо казахскому народу, то что қазақ халқына алғыс білдіремін. Мен сіздерді қатты жақсы көремін, әрі мақтан тұтамын. Міне, біз бәріміз бір-бірімізге алғыс айтып жатырмыз. Біздің орталықта қазақ та, орыс та, корей ұлтының өкілдері де бар. Біз тату тәтті араласамыз. Жанымда осындай көп достарымның барына қуанамын. Және де осындағы тәрбиеші апайларыма да көп-көп рахмет айтамын. Менің жүрегім әрдайым қазақ деп соғады. Шарада әнде айтылды, биде биленді. Бастысы балалар шат-шадыман күйде. Бірі тәрбиешілеріне, бірі жары құмыр сыйлаған ата-анасына, ал енді бірі достарына жарыса ризашылығын білдіріп жатыр. Айта кетейік, бұл жерде қазір 6 жастан 18 жасқа дейінгі 23 бала тәрбиеленуде. Алғыс айту күніне байланысты осы балаларға тәртіп жайында, осы қандай мереке жайында екен мақсатын түсіндіріп, осы балаларға біраз мағлұмат беру болып табылып отыр. Қазір өздеріңіз көріп отқандай осы балалардың жан жақты өнерлі балалар, биге, әнге, қолөнерге бейімделген балалар, міне осы балалардың жұмыстарын әмен қарай біз жандандыруға мақсатында жұмыс жасап жатырмыз. Әр ұлт өкілдерінің басын бір тәлім ошағына ұйыстырған орталық үшін алғыс айту күнін тойлау жыл сайын дәстүрге айналған. Ата-ананың қамқорлығы мен мейіріміне зәру мұндағы тәрбиеленушілер өмірден теперіш көрсе де сынбай келеді. Бәрін айт та бірін айт, бастысы олардың амандығы. Гүлфайрус Пірмағамбетова, Алмат Меңдібаев, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы.